Облысы, Райымбек ауданы, Саржаз ауылы, Алтынбек Сәрсенбайұлы атындағы орта мектептің 2 В сынып оқушысы Қайрат Аңсар Ерқанатұлы. Мұқағали Мақатаев. Туған жерге, таныс өлке, таныс аймақ, таныс маң. Анау жерде құрбылармен алысқам, анау жерде құрбыжанмен табысқам. Алба-жұлба ақша бұлттар жасқан, таулар әне ұйықтап кеткен данышпан, жолдар анау шұбатылып шаңшыған. Таныс өлке, таныс аймақ, таныс маң, шабындықтар, егістіктер, тоғайлар. Төбелердің төбесінде көк айдар, ақ сағым боп араласып аулаққа, сағым болып бара жатыр көк ойлар. Бір тынбайды шегірткенің шырылы, жел қозғаған ақ шилердің сыбдыры, бәрі таныс кісінеген құлыны, ін аузында шаңқылдаған суыры. Айналайын атамекен, ақ мекен, қандай қазақ сені іздеп тапты екен? Туған өлке тәтті екен ғой, тәтті екен.